Осыдан бірнеше ай бұрын Жеңісхан Төре іріктеу ұйымдастырып, өзі продюсерлік ететін жаңа тобына жап-жас қыздар қарастырған еді. Араға уақыт салып, продюсер іздегенін тапты. Сонымен таныс болыңыздар. Біз «Бизнес по-казахски» картинасы арқылы танылған продюсер Жеңісхан Момышевтің жаңа жобасымыз, жуырда бейнебаянымызды ұсынамыз. Алайда қыздар айтып тұрған бейнебаяндарын әлі түсірмеген. Бейнеклиптің түсірілімі әлі басталған жоқ, бірақ біз қызу дайындықты бастап кеттік, сюжет дайын тұр. Сол себепті жақын арада бәрін білесіз. Сіздерде ойлаймыз, ал әзірше тоқтатпа тәнімізді тыңдаңыздар. Қыздар алғашқы жұмыстарын дәл өзі композицияға түсірмек. Ол сол баяғы махаббат жайлы. Махаббат жайында тоқтатпа. Ол жерде тағы не айтсақ болады? Ән махаббат жайлы, ыстық сезім туралы болады ғой. Сезімге толы сол жаңа туындысын GM жуырда көпшіліктің алдында орындап, тұсауын кесіп үлгерді. Бірақ қыздар ұстанатын бағытын әлі шешпеген, сондықтан да әзірше олар эксперименталды стилде жұмыс жасайды. Бұл эксперименталдық түрде деп айтсақ болады, әлі нақты стилге біз келген жоқпыз. Әлі нақты стилге келген жоқпыз, қазір бәрі эксперименталды түрде. Жарайды, онда бұдан еш қатынын көрейік. Ал GM тобының су жаңа композициясын біздің Official Gakko телеграм каналымыздан тыңдап, әрі жүктей аласыздар.